Қайда кетіп қалсам екен үндемей, көлеңкесі көрінбейтін сүлдедей. Жапан түзде шытынаған шатыры, жан дүнием қаусап қалған бөлмедей. Тас боп аунап табанымда тіршілік, азын айт, кеудемде жел күрсініп, жүрегімнің терезесін қымтаймын, бәлкім қазір келер ме екен күн шығып. Неге маза бермей қойды бұл шағым, әңгімеден, әуеннен де шаршадым. Ән тыңдасам, әннің бәрі сен жайлы, сабырсызға салмақ болар мұнша мұң. Аппақ қарды қолда бардым адақтап, жымиюға құлықсыздау таң атпақ. Өтіріксіз өмір дәмді болар ма, шындығымда өлең қалсын тұрақтап.